Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз арифметикалық прогрессия және арифметикалық прогрессияның қандай қасиеті бар, соны қарастыратын боламыз. Енді жақсылап түсіну мақсатында біз мысал қарастырайық. Мысал ретінде бізде мынандай сандар тізбегі берілсін. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді осы 10 саннан құралған тізбекте біз қарап отырсақ, бірінші мүшесі, яғни бірінші мүшесі бірге тең. Бірге бірді қоссақ, бізде ол 2 болады. Енді 2-ге бірді қоссақ, ол бізде 3 болады. 3-ке бірді қоссақ, ол бізде 4 болады. Және 4-ке бірді қоссақ, ол бізде 5 болады. Осылай әрбір мүшесін біз қосқан сайын келесі мүшесін тауып отырамыз. Мысалы, бірге бірді қостық, бірінші мүшесіне бірді қостық. Ол бірінші мүшесін арифметикалық прогрессияда А1 деп жазылады. А1-іміз сонда бізде бірге тең болды. Біз айтамыз, А1-ге бірді қосқанда бізде ол 2-ге тең болды. Онда А екінші мүшеміз бізде 2-ге тең болды. Және А2-ге бірді қосқанда ол бізде 3-ге тең болды. Онда А үшінші мүшеміз бізде 3-ге тең болды. Енді А3-ге бірді қоссақ, бізде 4-ге тең болды. Солай жаза берсек жалғастырып, А9-ға бірді қосқанда бізде 10 болды. Соңғы мүшесін осылай айтамын. Сонда қарап отырсаңыздар, әрбір мүшесіне бір белгілі бір санды қосқанда, біздің жағдайда ол бірді қосқанда, бізде осы тізбектің мүшелерін таптық. Бұл тізбектің бір деген санны біз прогрессияда оны айырымы деп атаймыз. Сонда D деген санымыз бізде ол айырымы және ол бірге тең. Сонда біздің қосылып отырған санымыз ол айырымы және ол бірге тең. Ол санды қалай таптық? Ол санды табу үшін біз А2-ден А1-ді азайтқанда бізде ол D деген санымыз шықты. Ол 2-ден 1-ді азайтқанда бізге бірге тең болды. Енді тағы бір мысал қарастырып көрейік. Сонда арифметикалық прогрессия дегеннің өзі белгілі бір санға көбейген және белгілі бір санға азайған жағдайда біз оны арифметикалық прогрессия деп атайды екенбіз. Біздің жағдайда, біз қарастырған мысалда ол өсті. Және бірге өсті. Бірге өсті біздің жағдайда. Енді екінші бір мысал қарастырып көрейік. 10, 8, 6, 4, 2, 0 және минус 2. Бұл сандарда әрбір сан 2-ге азайып отыр. 10-нан 2-ні азайтсақ, бізде ол 8 болады. 8-ден 2-ні азайтсақ, ол бізде 2 болады. 6 болады. 6-дан 2-ні азайтсақ, ол бізде 4 болады. Және 4-тен 2-ні азайтсақ, ол бізде 2 болады. 2-ден 2-ні азайтсақ, ол 0 болады. 0-ден 2-ні азайтсақ, минус 2 болады. Сонда бұл жерде бізде А бірінші мүшеміз бізде А бірінші мүшеміз 10-ға тең еді. Ал D деген айырымы, ол бізде минус 2-ге тең. Өйткені минус 2 деген санға кеміп жатыр. Сонда D деген айырымы минус 2-ге тең. Және арифметикалық прогрессия құрайды, себебі не себепті? Өйткені бірдей санға өсіп және бірдей санға кеміп жатыр. Сондықтан да бұл арифметикалық прогрессия құрайды, кеміді минус 2-ге. Енді Арифметикалық прогрессияның а n-ші мүшесінің формуласы деген формула бар. Соны қарастырайық. N-ші а n-ші мүшесінің формуласы. А n-ші мүшесінің формуласы. А n-ші мүшесінің формуласы а n тең болады а1 қосылған n минус 1 көбейтілген d. Енді мысал қарастырып көрейік. Мысалы, бізде мынандай сандар берілсін. 1, 3 және 5, 7, 9 болсын. Енді мына формуладағы АН-ді табыңыз дейді. Бізде берілгені бойынша АН-ді табыңыз. АН-ді қалай табамыз? Біз жазып аламыз. А бірінші мүшеміз бізде 1-ге тең. А бірінші мүшеміз бізде 1-ге тең. А екінші мүшеміз бізде 3-ге тең. А үшінші мүшеміз бізде 5-ге тең. А төртінші мүшеміз бізде 7-ге тең. А бесінші мүшеміз бізде 9-ға тең. Бізге АН мысал ретінде АН-ді табыңыз дегенде АН мысалы 7 осылай жалғасып кете береді ғой, арға мүше шексіз болуы мүмкін. Мысалы АН 15-ті табыңыз дейді. АН 15-ті қалай табамыз? АН 15-ші мүшені табу керек. Енді онда біз бірінші АН-ның формуласы бойынша бізге А1 керек. А1-іміз бізде бар. Және N керек. N дегеніміз 15-ке тең бізде. А 15-ті табу керек өйткені. Және D керек. Ал біз D-ні қалай табамыз? D деген айырымы дедік. Оны табу үшін, D-ні табу үшін D тең А2-ден А1-ді аламыз, кез келген мүшесінен, немесе А3-тен А2-ні аламыз деген сияқты. А2-ден А1-ді азайтсақ, 3-тен 1-ді азайтсақ, бізде ол 2-ге тең болады. Онда формуланың орнына апарып қояйын. Сонда АН А15 тең А1, А1 дегеніміз 1-ге тең. N дегеніміз 15-ге тең. 15 азайтылған 1 көбейтілген D дегеніміз бізде 2-ге тең. Сонда 1 қосу 20, 14 2-ге өтсек 28. Сонда А 15-ші мүшеміз бізде 29-ға тең екен. Жақсылап түсіну мақсатында тағы бір мысал қарастырып көрейік. Мысал ретінде бізде арифметикалық прогрессияның алғашқы 9 мүшесінің арифметикалық прогрессияның А бірінші мүшесі 3-ке тең. Мысал беріліпті бізде. Бірінші мүшеміз, А бірінші мүшеміз бізде айтады 3-ке тең дейді. Және D-мыз бізде 4-ке тең. Бізге табу керек, А6-ны табу керек. Сонда 6-шы мүшесін табуымыз керек. Енді 6-шы мүшесін табу үшін бізге формуланы жазу керек. АН тең А1 қосу N минус 1 көбейтілген D еді. Енді орнына апарып бізге барлығы берілген, орнына апарып формуланы қоя саламыз. А 6-шы тең болады 3 қосу N дегеніміз 6-ға тең. 6 азайту 1 көбейту D дегеніміз 4-ке тең. Сонда 3 қосылған 6-тан 1-ді азайтсақ 5 болады, 5 көбейту 4 20 болады, сонда 23. А 6-шы мүшесі сонда 23-ке тең екен. Бұл мысал 1 деп қояйық. Енді мысал 2-ні шығарайық. Мысал 2 бізде 4, 4, 11 және 18 деген сандар беріліпті. 18 деген сандар арифметикалық прогрессия 4, 11, 18 және ары қарай кете береді. Енді бізге осы прогрессия бір белгілі бір қатар заңдылықпен орналасқан А 6-шы алтыншы мүшесін табыңыз дейді. Бұл жағдайда біз А алтыншы мүшесін қалай табамыз? Біз ол үшін бірінші мүшесін анықтап алайық. Бірінші мүшесі бізде 4-ке тең. Екінші мүшесі бізде 11-ге тең. Онда біз D-ні анықтап алсақ болады. D дегеніміз А2 азайтылған А1 еді. Сонда 11-ден 4-ті азайтсақ, бізде ол 7 болады. Сонда D-міз 7-ге тең. Енді формулада бізде барлығы бар. Орнына апарып қояйық. АН формуласын жазайық. АН тең А1 қосу N-1 көбейту D еді. Орнына апарып жазайын. А алтыншы мүше тең болады. А1 дегеніміз 4-ке тең. 4. N дегеніміз 6-ға тең. 6 азайту 1. D дегеніміз бізде 7-ге тең. Есептейік сонда. 4 қосу 6-дан 1-ді азайтсақ бізде бұл 5 болады. 5-ті 7-ге көбейтеміз. Сонда 39 болады. Алтыншы мүшесі 39-ға тең екен. Енді тағы бір соңғы мысалды қарастырып көрейік. Соңғы мысал бізде былай дейді. Егер А7 мүшесі азайтылған А3 мүшесі бізде 16-ға тең болса, жүйе түрінде беріліпті. Жүйе А4 қосылған А1 мүшесі бізде 26-ға тең дейді. Онда бізге табу керек, осы жерден табу керек А8 мүшесі, 8 мүшесін табыңыз дейді. Енді бұл кішкене күрделірек есеп екен. Ол үшін толық жазып шығайық. Бізге керек АН формуласын жазып қояйық. АН формуласы тең А1 қосу N-1 көбейтілген D болады. Енді АН дегеніміз А7-ні жазып алайық. А7 тең А1 қосу N дегеніміз 7-ге тең, 7 азайту 1, 6 болады, 6D. А3 дегеніміз осылай орнына, әрқайсының орнына жазып шығайық. Сонда А7 дегеніміз А1 қосу 6D азайтылған жақша А3 деген жазып аламыз, ол А1 қосылған 2D тең 16-ға. А4 дегеніміз А1 қосылған 3D және А1 тең 26-ға. Жақшаны ашам бірінші өрнектен. А1 қосылған 6D минус А1 қосылған азайтылған 2D тең 16-ға. Осы жерден қарап отырсаңыздар, А1 мен А1 қысқарып кетеді. 6D-дан 2-ні алсам 4D болады. Жақсы. Жүйе 2А1 астында А1-ге А1-ді қосам 2А1 болады. 3D тең 26-ға. Сонда менде үстінен шығады 4D тең 16-ға. Бұл жерден D тең 4-ке. Енді екінші өрнекке апарып қоям. Сонда 2А1 4 көбейту 3 бізде 12 тең 26-ға. Бұл жерден 2А1 тең болады 14-ке және А1 тең болады 7-ге. Сонда А1-іміз бізде 7-ге тең болды. Және D-міз бізде 4-ке тең болды. Енді онда біздің мақсатымыз А8-ді табу керек еді. А8 тең А1 қосылған 7D болады. А1 дегеніміз бізде 7-ге тең, 7. D дегеніміз 4-ке тең. 7 көбейту 4. Сонда 7 қосу 28 бізде ол 35 болады. Осымен арифметикалық прогрессияның бірінші арналған бірінші сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.